Есе жақсы болсын. Жігіттер, жұмыстарын бітіріп қойдыңдар ма? Я, брат, тұрып қойдық. Мен саған брат емес. Бүгінгі қызмет ақыларың. Ой, рахмет аға. Мына, уәделескендей. Рахмет аға. Алла берекесін берсін. Енді қайтып, ертерек жатып, ертең азында айтылған уақыттан кешікпей келіңдер. Сендердің намаз оқу үлгілерің таза бидғатчиктердің үлгісі. Қалай? Әсіресе сенің үлгілерің мүлдем сәйкес келмейді. Қысқасы аға, былай келсейік. Сіз маған намаздың шарттарын қойдыңыз, бірақ қалай оқу керектігін емес. Міне мен намазымды оқып жүрмін. Мен енді түсіндім. Менің ниетім бастапқыда жұмыс үшін еді. Ал қазір өзім үшін оқу керектігін түсіндім. Негізінде менің діни білімім жоқ. Маған діни сұрақтар қоймаңыз. Мен оған жауап бере алмаймын. Мен де сізге дін тарапынан сұрақ қоймайтын боламын. Сіздің де діни біліміңіз жоқ. Осымен бұл теманы жабайық. Менікі дұрыс, сенікі дұрыс дегенді қояйық. Жақсы сау болыңыздар. Қайрат, Қайрат. Қайрат. Досым, тоқташы. Не болды сонша қатты кетіп? Ертең жұмыстан шығарсыз, не істейміз? Шығар жесе оны көреміз. Мен бар шындықты айттым. Өтірік шәрсе қосқан жоқпын. Досым, дұрыс-ау жұмыс тапқан кезде енді Еш нәрсе қылмайды. Кез келген ортада өзінің кім екенін көрсету керексің. Сонда ғана сыйлы боласың. жарайды. Ертең жолыққанша. Жақсы. Күләндікбеге сәлем айт. Жарайды. Қалай бала? Жағдай жақсы ма? Жақсы әке. Балам, сен не? Анау жатағымдағылардың қолында жұмыс істеп жүрсің ба не? Солардың қатарына кіріп кетейін деп жүргенде соғысың ба? Әке, жатағым не тағы да? Неге құрысын? Масқара. Бүгін ана көрші келіп менен сүйініш сұрап кетті. Енді қалған жұртқа мазақ болып, әңгіме болып еді. Ешқандай да ешкімге әңгіме болмайсыздар. Мен өз намазымда мешіттегі имамдардың үйреткен үлгісінде оқып жүрмін. Сонда да байқа бала, ертең сол көрші айтқандай болып жүрсе, мен сені өз қолыммен буындырып өлтіремін. Жә. Сонда көрші не депті? Ана телевизордан беріп жүрген дінді білесіз ғой. Қазір шеттерінен ұстап қамап жатыр. Мынау отырған балаңыз ертең солардың қатарында болып жүрмесін деп тілеңіз. Олар өте қиын адамдар. Өмірдің діңгегіне біткен жара сияқты. Балам. Қайда барасың? Балам, тамағын ішіп кетпейсің бе? Мен сенен сұрап тұрмын. Міне, бұлар осылай бастайды. Ата-анасын тыңдамайды ертең. Bir күні ата-анасына қарсы қояды.
ана жақтағылар тек қана теріс нәрсе үйретеді бұларға. Тыныш үндеме. Мен онымен өзім сөйлесем. Өз батым өзіме. Балам, бұл өмірде ата-ананың орны ерекше бөлек. Мен өзім әке-шешеден ерте айырылғандықтан ба, оларға деген құрметті бірінші орынға қоямын. Қандай жағдай болмасын, олардың көңіліне қайғы салма. Bir сәт болса да айналаңа қарашы. Әкесіз, не шешесіз жүрген, не болмаса екеуінде аңсап жүрген адамдар қаншама. Әлгі өзіңнің досың Бағдат ше. Ол да жастайынан әкенің қамқорлығын көрмей өсті ғой. Сондықтан да балам, қолда барда барыңды бағалай біл. Оларға ренжіме. Ата, мен жайдан жай ренжідім бе? Көрдіңіз ғой әкемді? Басы жоқ, аяғы жоқ, алқымнан алған. Ал сен оның әңгімесінің төркінін аңғарып көрдің бе? Сені жаман жолға түспесін, адам болсын деген ниетпен жасадың ба? Ата, мен жаман жолда жүрейін деп жатқан жоқпын. Мен жай ғана өзімнің істеп жатқан жұмысымның адал ақысын алғым келеді. Сенің айтып жатқан намаз оқу үлгісінде тұрған ештеңе жоқ. Мәселе ақидада. Ақида деген не, ата? Ақида дегеніміз, мына жер мен көкте, бүкіл тіршілікті жаратқан жаратушымызға деген нық сенім. Ал егер ол бұзылса, онда бәрі құрдымға кетті деген сөз. Сондықтан да балам, Аллаға деген сенімінен айныма. Ата-ананың разылығы, ол Алланың разылығы, балам. Құрметті Әсет Омартегі, сіздің бұл кітапты шығарудағы мақсатыңыз қандай? Орынды сұрақ болды. Құрметті оқырманым, мен бір қызық әңгімеден бастайын. Ерте уақытта бір қарт әже мен тыңдайтын пенде табылса, кеудемде дүние жатыр деп еді. Сол әжейдің айтқан сөзі рас болса, мен тыңдауға келген сіздерге басым иіп рахметімді айтқым келеді. Екіншіден сұраққа жауап берер алдында, қай шығарма болсын, жарыққа шығар алдында, ең бірінші авторға керегі болса да шабыт, ал шабыттан бөлек бір түрткі болатын бір себеп керек болады екен. Сол себептердің бірі мені ата-анамның сенімі болған маған деген. Мынандай заманда жазушы болып, күніңді қалай көресің деген достарымның, туыстарымның әңгімесінен кейін бойындағы шабытым сәл ақсаңдап қалған еді. Сол кезде ата-анам, балам қайда жүрсең де, кім болсаң да, біз саған сенеміз, біз сені қолдаймыз. Себебі сен бізді жұрттың алдында жерге қаратпайсың.
деп сенімін білдіріп. Солардың жүрек жарды сезімі менің мынау кеудемдегі отынымды тұтатып кеп берді. О тұтатып қана қоймай, ары қарай маған сенім сезімі бұйырып, осы мына сіздердің жақсы көріп оқып жүрген шығарма Құдай қаласа жарық көрді. Осы мына ортада отырған барлығымызда біріміз ерте, біріміз кештеу, ата-ана атағына жетеміз. Артымыздан еріп келе жатқан балдарымызға сеніммен қарап, бәріміз бірге болып баланың тәрбиесіне атсалысайық дегенім бар. Қайрат, қайыр. Ау, Мен саған четкий қыз тауып бердім. мен саған қыз тауып бер дедім. Сен осы қызды ұстап алшы, өкінбейсің. Қатын болады қыз. Сен де қатырасың ең. Көрсетші. Үстіне ақ кие ғой. Сен оны қайдан танисың? Мен дос қызымның подругасы. Ешкіммен жүрмеген бір қыз. Көше, сенбе. Сенбеймін? Сенбесең сенбе. Мақұл, жүрмесе жүрмеген шығар. Бірақ мен оған лайық бекем. Лайықты? Маған қараймын өзім. Лайықты, байықты бұл екінші пландағы әңгіме. Бастысы әрекет жасап көр. Болмаса көресің. Досым осы қыздан айырылып қалма. Үйде көкемен де келін керек өш. Жарайды, аккаунтын жерші маған дайрек. Аккаунтын бір бет қой. Болды. Онда тұртсек не тезірек. Болды, сен бара бер, мен қайтып беремін. Дұрыс қой енді. Кеше саған не айттым? Досым, ол сенің клубтағы таныс қыздарың сияқты емес. Ә десе мә дейді. Тоқташы қойшы. Ол қыз кітап қой, кітап. Мен де артық шерс айтқан жоқпын. Грамотно, аккуратно сөйлесін. Дұрыс қой енді, көңіл күйін көтеріп дегенде, ары қарай чоп-чоп көресің ғой енді. Көңіл күйін көтеріптен шіле артық емес па? Артық ештеңесі жоқ. Қыз ұнап тұр ма? Бұл жаман емес. Жаман болмаса сындыр. Не қарап жүрсің? Сен де жүре берім көмектесей? Мен қалай көмектесем, мен танымаймын да оған. Қой берші, бір мәзі бар. Досым, отыр. Былай жасаймыз. Амина, саламатсыз ба? Саламатсыз. Мынау гүл сізге. Сосын фотоға отчетқа түсіре салайыншы, Бұл кімнен? Бұл құпия жыннан. Рет келгенде өзі айтады. Маған негізі айтпаған өкімет. Ол сізді гүлдей құпырып, жайнап жүріңізде тілек қылдырып білдірді.